Иә, Рауан Дулат қазір көрдіңіздер қалай эмоционалды түрде таныстырды, және ол эмоцияны шығарған менің ойымша Алик Домничтің бет әлпеті. Яғни бұл жауынгердің жекпе-жекке деген ойы өте керемет. Ал қазір бас төреші гонгты бергеннен кейін біз бастайтын боламыз. Абдулла. Барлық назар өздеріңізде. Иә, бірінші раунд. Да, и вот он, первый раунд, первые схватки. Жалпы енді ережені де түсіндіріп кеткеніміз дұрыс шығар. Көп болды көрермендер тамашалап жүргеніне. Қазір 5 минуттан 2 раунд. Сол 5 минуттың ішінде қазір қай жауынгер қылқындыру әдісі немесе ауырту әдісі әйтеуір бір қарсыласының жеңілдім деген дауысы шықпайынша. До сдачи первые 2 раунда, и если не было сабмишена в первых 2 раундах, то назначается экстра раунд до первого активного действия. Да, сейчас всем своим весом давит Олжас Сырлыбай. Естеріңізде болса, 2011 жылы Қазақстан барысы турнирі басталған кезде қазақ күресіне үміткер көп спортшы қатысқан болатын. Сол сізде грек-рим күресінен, еркін күресінен, самбодан біраз спортшылар қатысқан болатын. Соңына келгенде ережеге сәйкес жеңіске жеткен қазақ күресінің балуандары атанып шыға келді. Ал бүгін енді қыш атасын танымас деген үздіктердің үздігі қай күрестері ең мықты екенін анықтау мақсатында жасалып жатқан Мақсат Кекеновтың бұл бастамасы қалай өрбір екенін біз көре жатамыз, бірақ осыған дейін қаншама мықты балуандарды көрдік. Да, и вот Алик Домнич сейчас очень активен даже снизу. Но и Олжас Сырлыбай сейчас прям всем весом давит, делает максимально некомфортную позицию для Алика. Осыған дейінгі жекпе-жекте де байқасаңыздар, осы шынтақты жақтың астына тіреу арқылы Олжас Сырлыбай өте керемет өнер көрсеткен болатын. Ең әлсіз тұстары болып жатқаны бразилиялық джиу-джитсудан спортшыларына аяғын беріп қойса болды, бірден аяққа ауырту әдісі. Да, пытался только что закинуть. Треугольник сейчас пытается закрыть Алик. Снова треугольник в исполнении Алика Домнича. И получится ли у него? Вытягивает также руку. Сейчас плотнее закрывает треугольник Алик Домнич. И стучит Олжас Сырлыбай. Вторая победа Алика Домнича треугольником. Да. Үшбұрыш әдісі бұл құлып жабылса ашылмайды екен. Көрдіңіздер ғой. Да, да. Разница веса здесь тоже не повлияла никак. Олжас Сырлыбай сейчас немножко отдышался. Да, действительно, очень быстро, молниеносно закрыл треугольник Алик. Тем самым одерживает победу, вторую победу на этом турнире. Сонымен қандармен мырзалар, бұл айқас бірінші раунд. 2 минут 3 секундында тоқтатылды. Трианг чоук әдісімен жеңіске жеткен алаңның көк күріші Алик Домнич! Моим соперникам стоит быть готовым ко мне. Я, допустим, считаю каждого борца здесь очень сильным. Никого не хочу недооценивать. Но и переоценивать тоже не буду. Потому что я в себе уверен, я приехал за победами. В любом случае я сделаю все для победы. Алик, поздравляю тебя с этой победой. Все знают, ты являешься 4-кратным чемпионом Казахстана по ММА, чемпионом Азии, призером 2-кратным чемпионата мира по ММА. И вот только неделю назад ты выступил, просто пошел по грэпплингу, UV и стал чемпионом Казахстана. И когда я тебя позвонил и пригласил участвовать вот на Номад в рестлинге, ты сразу же сказал, я готов, без никакой подготовки. В целом, что ты сегодня ощущаешь? Ты сейчас столкнулся с сильнейшим борцом из греко-римской борьбы. Он является чемпионом Казахстана весовой категории до 133 килограмм. И мы видели, как он просто выиграл нашего тоже топового грэплера Махжана в предыдущей схватке. На что ты рассчитывал сегодня? Все ли по плану? Да, все идет по плану, слава богу. Мы создаем причину, а здесь уже победа, сами знаете, сама приходит. Ну, как вы сказали, я пришел на коротком уведомлении. 10:30 ночи позвонили мне, так и так надо завтра прилететь. Я согласился, потому что мы стабильно тренируемся на высоком уровне. Поэтому я не вижу смысла отказываться. Тем более здесь такие ребята. Здесь
нету проигравших, потому что здесь мировой уровень, я считаю, даже не Республики Казахстан, а мировой. Ребята все мощнейшие. Здесь может просто кто-то болеет, у кого-то там усталость, мало ли. Ну, победить сильнейший, я думаю, я буду делать все для этого. Кто бы меня недооценил, я убежду их, что кто чемпион здесь. Ну, у тебя ждут внизу очень сильные соперники. Азамат Бахытов, которые там болеют все его как бы поклонники, они думают, что он сегодня заберет. Внизу ждет тебя Алишер Иргали. Он является участником Олимпиады. Вы знаете, он первый номер по вольной борьбе. Что думаете? Ну, это же наоборот. Это же какой уровень, представьте. Если я проиграю, я ничего не теряю. А если выиграю, забираю все. Понимаете? Здесь все просто. Здесь друг другу лица бить не надо. Все просто. Вышел, свое показал, ушел. Все. Спасибо тебе. Желаю победы в следующих схватках. Можешь пока готовиться. Ну, до финала еще мне нужно сделать 2 схватки. Я думаю, это одни из самых серьезных моих схваток будут сейчас. Начнется сейчас самая жара такая, очень интересные схватки. Жалпы осы қарсылас туралы айтып берсеңіз, қалай дайындық болды осы Номад рестлингке? Жалпы келесі кездесулерде, келесі Номад рестлингке қатысуға дайынсыз ба? Әрине, дайындалу керек. Грэплинг бойынша жаңағы болевойларды, приемдарын дұрыс түсінбей жатырық. Қай кезде қандай істей алмай жатырық. Жоқ дегенде бір 2-3 ай дайындалу керек. Мен жаңа айтқандай, Руслан Абдуразаков танымал палуандар күресті ғой. Сіз Олжас Сырлыбаев танымалы қазақ еліне. Мен айтам баршаларыңызға 5-6 ай жаттығу жасап, осы жарысқа дайындалсаңыз жеңіске жетеді деп ойлаймын, сендімдімін. Әрине, Алланың қалауымен.